Баршаңызға сәлем, сіздермен Сарқыз. Бүгін сіздермен творожный пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Осындай противеньмен бірдей үлкен болып шығады, дәмі сөз жоқ, керемет. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте жұп-жұмсақ болады. Түрі де осындай әдемі болып шығады. Ол үшін бізге керегі ұн, сары май, жұмыртқа және де сметана. Ұнымызды осындай електе өткізіп аламыз. Мұздай холодильниктен шыққан сары майымызды күштен өткізіп, песочный тесто жасап аламыз. Осылай біркелкі етіп араластырып, үстіне сметанамыз бен жұмыртқамызды саламыз. Осылай араластырып, біз қамыр шығарып алуымыз керек. Если бірікпей жатса, сіздер шамалы сүт қосып жіберсеңіздер болады. Міне қамырымыз дайын, 2 бөлікке бөліп, ортасынан холодильникке 1 сағатқа қоямыз. 1 сағат дайын болам дегенше салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге творог, сметана және 2 жұмыртқа салып, араластырып, біркелкі етіп араластырып аламыз. Каналыма тіркеліп, подписаться кнопкасын басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Аптасына 3 рет жаңа рецепт шығып тұрады. Салмасы дайын. Дәміне қарай қант қоссаңыздар болады. Мен 2 ас қасық қант қосып араластырдым. Ұнымызды сеуіп, қамырымызды жайатын боламыз. Оқтаумен қазір жайып аламыз. Мен противенім үлкен болғасын жұқа етіп, үлкен етіп жайдым. Противенімізға салып, артық жерлерін қамырда алып тастайтын боламыз. Осылай алып тастап, жан-жағын дұрыстап аламыз. Енді дайын салмамызды ішіне қасықпен біркелкі етіп, жан-жағының бәріне жаямыз. Жайып алғаннан кейін екінші қамырымызды жайып, ұзынша етіп кесіп, осылай беттеріне қойып шығатын боламыз. Әсемдеп сухофрукты вишняны алып, әр 4 бұрышының ішіне салып шықтым. Бір жағынан әдемілікке, бір жағынан ерекше болып тұрады. Осылай қойып шығамыз. Өзіңіз білесіз, қандай үйде не бар, соны қойсаңыздар да болады. Қысып тұрған 180 градустағы пешке 35-40 минутқа қойып шығамыз. Міне біздің творожный пирогымыз дайын. Үстін сахарный пудрамен сеуіп, әсемдеп аламыз. Үлкен тарелкамызды алып, қазір кесіп көрсететін боламын. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Міне біздің творожный пирогымыз дайын. Өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын.